Ойбай, ойбай, ойбай. Ай, бұттым, юбкам. Бұлттан тазалаңызшы, міне алмай қалып. Мә, ана қара лодка. Мына жақта лодка тұр. Күйдім. Мінсіз тупой. Лодкам. Ой, Ринат, итеріп жүрмең, абайлан. Салшы, көзін салың үстіне. Уф, еба. Е, жетелдер, чё там? Е, чё там? Не болып жатыр, е? Білмеймін, таңертең тұрсақ, ауылдың бәрін андай кислота басып жатыр, е, бұның аяқты күйдіріп, үйіміздің ішіне кіріп кетті біздің. Қойшы. Еба, тоқта, Ой, натуре. үйдің ішіне. Қара, қара, қара. Тек біздің ауылдың. Мәш, Ершат. Грядкаларды жеші, енді өспейді ғой ана кислойдан. Білемін ғой, қарасайсың, бұл не, неге тек ауылдың сыртында қалған жерде жоқ? Той, ауылдың ішінде. Е, жедел. Ауылдың ішіне ғана жаңбыр жауғанша. Жаңбыр деген Қумаш. бүкіл жерде жаумайды. Қумаш бүкіл Бүкіл жерде жерде жауады. жарады. Именно ауылдың ішінде жаңбайды. Тұрған жерде жарады. Ауылдың сыртында бар шығар, қырқым десеңдер. Чё-то странно, ешкім көрмеді ма анау неден болғанын? Камераны қарасай Ой, ауылдағы. Хей, бәріңе сәлем достар, сізбен бірге мен Дейлин. Қалайсың деп тұрмын, ауылды деген кислота басып кетті достар, мына кислотаға батып жатыр біздің ауыл деген. Айшуақ, камераны қарайықшы, кеттікші үйге. Камера? Камераны қарайық. Дай, дай. Жүрің, жүрің, жүрің. Хопа. Кеттік, кеттік, кеттік. Абайлайыншы, ё-моё, мен абайлайыншы. Ай, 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 лодка, Батып лодка, лодка. атпайын. Лодка, лодка, Так. лодка. Ё-моё, Қаш. мына А! кислотадан өс- кислотадан қайтыс болды десе енді ой бол. Я, Ринат, ойнамайсың, жағың сынды. Бол, бол, бол. Жүре, Жап аузыңды. Ана телевизордан қоса берші Ринат. Болмаса мен қосам. жүр, жүр, Қос жүр, өзі. жүр, жүр. А, компьютерден Камера ба? көрейік. Кімде? Сенде ме? Камера тығылып тұрған. Ершат өзіңде еді ғой. Камера. Кет, кет, кет. Е, жоқ, Айшуақ Бар. сенде, Айшуақ сенде. Давай қазір запись қосам, келін. Так, кешегі, так. Жоқ, мына күндіз болмаған ол. Түнде болды ғой. Опа, мына қараң. Таптым. Так. Әкім бала кім? Е, Админ ба? Е, админ ғой. Админ ғой мынау. Е, тоқта. Тоқта, тоқта. Тоқта. Е, тоқта. Неге алдың? Түрін қара адам. ТНТ деп тұр, қараң. Грифер. Так, тоқта, звугын қосайыншы. Не қыл дейді? Хакер взломать етіп алды ма админ? Қаз. Кең, мен жоқ кезде. Мен жоқ кезде всегда үстесің. Бір екі күн болмай қалып едім тағы. Жап аузыңды. Грифер Бүгін үйде сен үй үйде салып. болдың ғой. Бүгін ғой, кеше түнде болмадым ғой. Мынау кешегі запись қой жаңа. Қалай ана Е, бүгін келдім ғой. А, Грифердің келіп құйып жүргенін көрсетіп тұр ғой. Е, тоқта. Жа, есіңде ме, хакермен қосылып админнің аккаунтын взломать етіп алған ғой мына қаз. А, Не кеше дейсіз? короче мынандай болды ғой. Ауылға грифер келіп кешірім сұрап. И потом мен оны аңдып жүрдім да, ауылды жарып басып таба алып едім, типа білдім да грифер кететінін. Бан беріп жіберіп едім. Сонда да бірдеңе кіріп тұр ғой бұл бәле. Кек алуға е, келген ғой. болды грифер қоя тұр, грифер кейін. Ауылды қалай Істеміз ғой. тазалаймыз? Ауылды. Вот менде вопрос сол. Губканы Губкамен күйдіріп ауыл. жібере ме екен? Білмеймін ғой. Тексеріп көреміз ба? О, Е, тупой Ринат, ойнайтын зат па саған? Губканы тексеріп көрейін ба? А, маған блок беріп қойыңызшы. Блок Блок дейсің бере ба? сал. Мә. Мә. Қайсы? Е, өртеніп кетпесін енді мынау. Мынадай ал шығып кетті ғой, секіріп секіріп. Губка ма саған? Кәм бер. Так, ё-моё, жарайды түсіп көрейік достар. Еба, не болып кетті? Ал. Так. Е, мына суырып көрсем қалай? Хопа. Үй! Не болып Не кетті? қылдың? А! Қара, Үстіне қара, су қара. құйғанып. Сумен зат қылмайтын ол деген. Қатынасы жоқ сумен. Е, губка. Е, губкамен жұмыс істейді. Тоқташы, тоқташы кән. Губка. Натуре. Е, үйдің алдын тазалайықшы, бергенші. Үйдің алды батып отыр ма дедім. Так, опа. Губкаларың жете ма? Менде Бітті бар ме? әйтеуір. Үшеуі қалды. Менде бар біраз. Ал мына, мына, мына Бере жерді аламын. ал. Давай, давай, давай. А, мынау ше? Опа. Кәдімгі жердің өзінде түскен Ше, Мына үйдің жер сасық болып үйдің жатыр алды мына. қой. Ауыл сасып жатыр ғой, ауыл. Так, е, губка беріңізші маған. Е, ба, достар, енді қайтадан ауылды Менде. тазалау керек. Мына Ойбай, қазір ойбай, грифер, достар. Грифер екен сразу таныдым ана шашынан. Админнің Басында киімін киіп алған ашып ғой еще ешек. Айтып тұр ғой, админді взломать етіп алған хакерге бар. Вот хакермен қаз. жақсыла салды ол. Хакермен қосылысып взломать етіп ала салыпты бұл да. Ё-моё, короче, ютуб пауз жақ тазалап алайықшы бірінші ше. Үйіміздің алдын тазалап алайық. Жителдер уайымдамаң, қазір тазалаймыз. Үстімен кетеді екен мынау деген. Так, давай, давай, давай. Көп бірақ байқадыңдар ма? Ыстық болып кетіп жатыр губка. Ай, ой. Ё-моё. Так. Ё-моё, кейін мына губкалар тазалауды айтса артынан. Так. Давай, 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 жігіттер тазалаң, тазалаң. Так, көзінше жақ таза. Все, келе жатыр. Ой, жақсы болды ғой, ё-моё, жерге түсетін болды. Все, қазір. Жер түскенде аяқ киім. Ботинка киіп алыңдар, ей, жігіттер. Жігіттер, ботинка киіп алыңдар. Иә, иә. Жігіттер, қазір келем. Складта бір нәрсе бар. Так, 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 мына жерді алып тастайын. Так, достар, еба. Қорықпаң, қорықпаң, қорықпаң. Нормально, нормально, алып тастап жатыр. Еба, ауылдың бәрі губка болды, баяғы. Ауыл лаваға батып кеткен есіме түсіп кетті, ойбай. Так, күйдім, достар. Опа, давай, деп бар көп. Мен губкам өтіп қалды. Ойбай, өлемін қазір. Так, уф, ё-моё. Жеге губка өтіп қалды, менде губка бар ма? Азы қалды менде де. Ё-моё, ауылдың түрін қараңызшы. Мә, мынаның бәрін алу Ана керек. ешак грифер неғып бізге қайта-қайта қадалып қалды? Басқа ауылда жоқ па? Білмеймін ғой. Бір бәле істедің бе сен, Ершат? Гриферге бар ғой. Жоқ. Өзіне ответкісін беріп тастау керек. Ответкісін бердім деп тұрсың ғой, қайтадан келе беремін деп тұр ғой. Грифер етсең қалай болады екен? Жігіттер. О, кәні. Ай, молодец. Ренат, кәні Ренат? Маған керек емес. Ренат. Менде юбка бар. Антираттан да жанасың ғой. Кешке антират бұл саған қорғау үшін емес бұл. Уран алмайды екен бірақ. Уран алмайды. Этот қалай? Бетіңе. Защита, защита. Иә. Кәні, губка бердің маған да, мен де істейін. Жоқ па губка? Бітті менде. Бәрі складта, менде де үш ақ штук. Алып беріңізші сіз. Ойбу, достар, кәні, Ринат алып жатсың ба мына аяқтар? Кейін алса, Ринат мына зиян. Ертең бала шағам болмай қалады. Так, жігіттер, броня беріңдер маған срочно. Қой, достар, ауыл тазалап мен сыртынан бір қарап қайтайыншы. Күйген күніне күйіп кетсін деп бір сағын алдым. Әкеш қойып бар болса әкел ауылды. Міне мынандай киіп алмайсың ба? Темір ештеңе өтпейтін. Қыпында кетпейді ғой киім кисең. Мына қара, юбкамен дерзкий жарасады, иә? Темірден өтіп кете салады. Юбкамен темір дерзкий жарасады, иә? Так, достар, бір қарайыншы сізге өтіп. Ойбай, жеги. Ауыл быт-шыт болған. Әлі сыртында толып тұр. Кислота. Ей, қарама, мені қара. Алма, алма, алма. Ойбай, не үшін? Опа. Опа деп түсіп алайын да мен мына жерге. Все, достар, кетті, мынаны бәрін алып тастайық. Мә, ана, мына қара, Ринат. Сумен араласқан, бірақ араласпайды сумен. Капец, достар, сумен қосылмайды екен мына кислота деген. Так, опа. Давай, достар, стак бар болса бәрін алып тастайық мына жердегі ше, бүйт-бүйт. Так, опа. Хоп, достар, ё-моё, қайтадан да ауыл тазалау керек. Баяғы, хотя бы ше, мынау баяғыдай емес. Ауыл лавада есінде ма, су құйып Иә. Ойбу, оны қалай тазалап десе, жанып күйіп түсіп кетсең болды, өлесің ол жерде. Жандың да кеттің. Ё-моё, достар, кислотаны хоть деген губкамен бүйтіп-бүйтіп алып Менде тастайсың. дофига губка бар әлі, натуре. Мынаның бәрін зат қылып тастау керек. Опа. Так, ауылдың бәрін. Я, чё там, жігіттер? Гриферге не істейміз, ответкісін береміз, не қыламыз? Гриферді ен, грифер енді келмейтіндей қылу керек қой. Кешірім сұрап кетті ғой. Мен оның үйіне ремонт істеп бердім ғой гриферін. Менен неге кешірім сұрады ғой? Мен неге кешірім сұрап, үйіме ремонт істеп берші. Мен Дейлин мен Ринаттан да кешірім сұрап қойдым, сенен де кешірім сұрайын деп келіп еді маған. Бір апта бұрын ба, екі апта бұрын ба? Кеше ғана сұрады ғой. Мен оны барып үйіне ремонт істеп бердім ғой мен даже. Болды ма? Болды ма? Маған кеше келді да. Мен типа админда мен жазылады, анау мынау кешіріңдерші мені. Сен үйіңде бір күн тұра тұрайыншы деп, анау мынау деп. Маған әйтеуір үйіме ремонт істеп берші деп істеп бердім мен оған еще. Кешіріп, оны ше дұрыс салам бір нәрсе дегенге. Мынаны қараң, графтың түрін қараң, жиги. Фу, еба. Мына иісі дейтін достар. Ауылды Грифердің ауылын өзін кислотамен. Мынау дейтін Ершаттың свечасынан да жаман ғой мына иіс. Так, аузын жауып. Так, достар, мәссаған, ауылдың түрін қараң, үстінен. Ойбу, достар, мынаны деген тазалауды айт енді. Жігіттер, мен қалаға кеттім онда, жігіттер. Мен кете берейін. Достар, неге біз тазалауымыз керек? Кете берейін. Мен тек жителдеп тұрмайды ғой. Я хотя натур жителдеп. Біз қорғап бердік қой. Жолдарыңды ашып бер, яғни таза. Болды өзің тазында біз қалаға барып, барып қайтайық. Е, шариктің үйшігі қалып кетті ғой. О, все. Қой, онда болады. Е, ұтып қалсаң щитін алдыңдар ма? Мен алып қойғам бұл жақта. Алыпсыңдар ғой. Все, достар, ё-моё. Мынаны тазаладық. Че там, достар, короче, бітейікші. Дәл қазір комментарий жазып кетің. Келесі видеода Гриферге не істейік, достар? Гриферге бізге план керек. Не істеуге болады өзінің ауылына вообще. Комментарий жазып кетің. Сіздермен болған мен Дейлин және де Айшуақ пен Ринат, достар. Давайте, достар. Каналдарымызға тіркеліп кетің.